Армыстар, құрметті телекөрермендер, эфирде 13-ші регион бағдарламасы. Студияда мен Нұргүл Жолымбетова. Әдеттегі өздеріңізге Шымкент қаласында өткен тәулікте орын алған оқыс оқиғалар жайында баяндайтын боламыз. Ал сізде жариялауға лайық бейнематериал болса, экранда көрсетілген номерге WhatsApp арқылы жіберулеріңізге болады. Жетісай қаласына жақын маңда жантүршігерлік жол апаты орын алды. Куәгерлер жолдаған бейнематериалға сүйенсек, екі ауди темір тұлпарлары соқтығысып қалған. Бізге жеткен ақпарат бойынша, көліктің бірі жол бойында сатылымға қойылған балықты алмақшы болады. Сол мезетте жылдамдықпен келе жатқан келесі көлік келіп соғылған. Салдарынан аяғы ауыр әйел адам жарақат алған. Сондай-ақ көліктерге әжептәуір шығын келген. Екі машинада жол жиегінен шығып, бірі бел ортасынан майысып қалған. Екі азамат ұрлық үстінде қолға түсті. Олар Ақназархан көшесіндегі бос тұрған ғимараттың терезесін бұзып кіріп, алюминдерді қолды қылмақ болады. Алайда тәртіп сақшылары күдікті азаматтарға тосқауыл болды. Сондай-ақ екі азамат харам ойларын жүзеге асыру мақсатында таксиге жолдаған. Военкоматтан жалдады 1000 теңгеге. Қайға апарамыз? Бұны анау озераның үстіне апарамыз. Өткізуге ма? Өткізуге. Білмеймін, өткізуге. Сұрадыңыз ғой, ұрлық ма, ұрлық емес пе? Сұрадым, мен сұрағаның не болған? Не нәрсе дедім ол? Алюмин өзіміз кесіп қойдық деді, осы жерге деді. Сендердікі өздеріңкі ма деді, өзіміздікі деді. Біреу келіп айқай болып жүрмесін дедім. Соңғы келіп тоқтадым, тоқтағаннан кейін де айттым. Сөйтіп едім, жоқ, қорықпа, братан, немене қорқып тұрсың? Өзіміз жауап береміз ғой деді. Қанша теңгеге жалдады? 1000 теңгеге жалдады. Ұсталған азаматтар мұндай құқық бұзушылыққа неліктен барғандарын түсіндіріп бере алмады. Тек ақшаның керек болғандығын алға тартты. Не үшін мен ұрлыққа келдім? Ақша керек болды. Ау? Ақша керек болды. Ақша керек болды. Бұрыннан алып жүрсің бе осы жерді? Жоқ, бірінші рет. Тәртіп сақшылары екі азаматты бөлімшіге алып кетті. Нақты анықтау жұмыстары полиция бөлімінде жалғасатын болады. Сондай-ақ түнгі сағат 11-ден кейін кәмелет жасына толмаған жасөспірім қолға түсті. Ол 112-ші орам Тәжібаев көшесінде жүрген. Оны көрген тәртіп сақшылары бірден тексеруге алып, оның Шымкент қаласының тұрғыны еместігін анықтады. Кәмелет жасқа толмаған жасөспірім бала анықталды. Анықтау барысында жасөспірім баланы Абай полиция бөлімі, жергілікті полиция қызмет бөлімшесіне өзіміздің базамызбен тексерген кезде бала 1999 жылы болып анықталды. Баладан сұрау барысында бала Сарағаш ауданы Абай ауылының тұрғыны болып саналды. Мұнан соң тәртіп сақшылары жасөспірімді бейімдеу орталығына жеткізді. Шымкенттік жүргізушілер 1 сағат көлемінде жол жүру ережесін бұзған үшін 5 миллион айыппұл төлейтін болды. Бұл туралы Шымкент қалалық жергілікті полиция қызметіне сілтеме жасап, tengrinews.kz сайты хабарлады. Криспі аталатын техниканың көмегімен 500-ден астам жүргізушінің жылдамдық асырғаны белгілі болды. Алматыда өрт болған үйден әйел адамның мәйіті табылды деп хабарлайды tengrinews.kz тілшісі қалалық төтенше жағдайлар департаментіне сілтеме жасап. Таңғы уақытта 101 пультіне 3-ші ықшам ауданда орналасқан 4 қабатты үйлердің бірінен қоңырау келіп түскен. Хабарламада 3-ші қабаттың өртеніп жатқан айтылған. Өрт сөндірушілер алауды ауыздықтау кезінде жуынатын бөлмеде бас жарақатын алған әйел адамның мәйітін тапқан. Ол сол пәтердің 1966 жылғы иесі екен. 20 адам сыртқа шығарылған, қазіргі таңда өртке қатысты басқа да анықтау жұмыстары жүргізілуде. Тоғызыншы қаңтары күні Павлодарда орын алған атысқа қатысты мәліметтер пайда болды. Спутник Қазақстан сайты Павлодар облысы ішкі істер департаментінің баспасөз қызметіне сілтеме жасап, атыс ұйымдастырған адамдар қамауға алынды деп хабарлайды. Сондай-ақ ұсталғандардың Lexus автокөлігі мен қаруы тәркіленген. Қазіргі уақытта күдіктілерден жауап алынып жатыр. Қажетті сараптамалар тағайындалып, аталған тұлғалардың құқыққа қайшы әрекеттер жасау себептерін анықтау жұмыстары жүргізілуде дейді.
Бүгінгі айтпағымыз осы болды. Егер де сіз күтпеген оқиғаның куәсі болсаңыз, немесе сізге тілшілердің көмегі қажет болса, онда 56-632 номеріне хабарласуыңызға болады. Ал егер өздеріңізде түсірілген бейне материалдар бар болса, экранда көрсетілген байланыс номеріне WhatsApp арқылы жібере аласыздар. Естеріңізге сала кетейік, біздің түсірілім тобы бір тәулік бойы кезекшілікте. Сіздермен бірге болған мен Нұргүл Жолымбетова, амандықта жолыққанша.